Assalamu alaikum көрермен, ер түріктің бесігінен хабар таратудамыз. Тікелей эфир тізгінінде Бек Султан, Бек Патша. Орал қаласы да қарғын судың астында қалды. Шаған және Деркөл өзендері қауіпті деңгейден асып кетті. Жайық өзенінің көтерілуі және Аталмыш екі өзеннің тоғысуы судың ағыспен кетпей сыртқа шығуына алып келген. Салдарынан өзен сулары арнаға сыймай Орал қаласындағы Самал шағын ауданына жайыла бастады. Тұрғындардың біразы туыстарына кеткен, қалғандары эвакуациядан бас тартып отыр. Жағдай Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиевтің жіті бақылауында. Құтқарушылар күн-түн демей табиғи апатпен күресуде. Ақтөбе қаласының орталығы арқылы өтетін Сазды өзені тағы көтерілді. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Нұрғали Жүнісов оған күн жылынуы себеп дейді. Бұдан өзге Жіңішке өзенінде көтерілген айтады. Олардың айналасындағы тұрғындарға қауіп төнгенде жедел әрекет ету ұсынылды. Ал қала әкімі Азамат Бекет Сазды өзенінің Елек өзеніне құятын тұсындағы бау-бақша ұжымы тұрғындарын эвакуациялауға шешім қабылдады. Бүгін бір топ депутат су басқан өңірлерге барады. Бұл туралы мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов айтты. Ол мұндай кезеңде әңгіме емес, нақты іс қажет екенін жеткізді. Бұған дейін мәжіліс депутаттары су басқан Ақмола, Ақтөбе, Ұлытау, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарында болып зардап шеккен тұрғындармен кездескен еді. Негізі мына су тасқыны бойынша біздің бірқатар өңірлерге барып депутаттарымыз сол халықпен бірге болып ортасында жұмыс істеп келді, нақты көмектерін көрсетіп келді. Менің ойымша осындай жұмыс керек, осы жерде отырып әңгіме айту емес. Сондықтан қазір мына пленарлық отырыс біткеннен кейін біздің тағы да бір топ сол су тасқыны болып жатқан өңірлерге депутаттар қазір шығады. Солай ғой? Да. Қазір шығып елмен бірге болады. Шымкенттегі Қошқар ата өзені қан-қызыл түске боялды. Өзеннің өзгерген видеосын тұрғындар әлеуметтік желіге жүктеген. Олардың пікірінше зиянды қалдықтың әсерінен өзен осылай өзгерген. Ал экологтар болса судың сапасын тексеру үшін сынама алып жатыр. Талдау қорытындысы алдағы күндері белгілі болады дейді. Полиция қызметкерлері аталған дерекке қатысты кінәлілерді іздестіруде. Табиғат жанашырлары Қарасу, Қошқар ата, Бадам өзеніне құятын барлық арнаға суды сүзгіден өткізетін құрылғы қою жайлы бастама көтеріп жатыр. Алдын ала болжам бойынша қазіргі уақытта аммоний құрамдарының превышение болып тұр. Қан ба или краска ма, оны пока қазіргі уақытта анықталған жоқ. Оны әлі зерделеу жұмыстарын жүргізіп отыр. Өздеріңіз де көріп отырсыздар, қазір полиция жұмылдырылған. Кез келген мына өзендерге түсетін жаңбыр сулары, қар суларына тазалау қондырғыларын қою керек. Әкімшіліктің өздеріне алған міндеттемесі бар. Келесте жасалған жиһазға еліміздің барлық аймағынан сұраныс бар. Тұрмыс жабдықтарын төрт ұста үй жағдайында жасайды. Қарағашқа қалып беріп көрікті дүние жасау қиын ба? Одан қанша пайда табуға болады? Толығырақ келесі бейне материалда. Жиһаз жасау үшін алып зауыт үлкен аймақтың керек жоқ. Еңбекқорлық қажетті құрал жабдық болса болғаны. Талғат Нәби 7 жылдан бері нәпақасын осы саладан тауып жүр. Сондай-ақ ол бар білгенін жастарға да үйретеді. Бүгінде оның 5 шәкірті бар. Кәсіпкер бүгінде тапсырысқа жұмыс істейді. Алдымен қажетті өлшемге сай ағаш бөлшектерін кесет. Бір жиһаз 3-4 күн шамасында дайын болады. Содан соң иесіне тапсырады. Табысты шәкірттерімен тең деп бөліседі. 5-6 ай болып қалды жұмыс істеп жатқаным осы жерде Талғат ағамның қолында. Сәл осы саланы үйреніп өз кәсібімді дамытқым келеді. Осы жалпы осы мебельді қолға алғым келеді осы. 50-ге жуық мебель істедік. Ол Алматы жақтан сұраныстар болып жатыр. Алматы, осы Шымкент, Абай, әр жерден сұраныстар көп.
Usta bir ayda 10 шақты ірі көлемдегі жиһаз жасайды. Оған қажетті шикізат Ресейден әкелінеді. Қосалқы бөлшектер де солай шекара асып келеді. Кәсіпкер мұны елімізде жиһаз өндірісіне қажетті бұйым жасайтын кәсіп орындардың аздығымен байланыстырады. Салдарынан тауар құны қымбаттайды. Мәселен, ұстаның бүгінгі тапсырса 1 миллион 300 мың теңгелік жиһаз. Бағасы қымбат болса да тұрғындар тауарды сатып алады. Көріп жатырмыз, ресейдің арзанда бұйым, арзан бұйым қояды. Фурнитуралары есіктер, ашмастар, ручкалар, ұстағыштар, татқыштар, солар арзан қойған екен. Ол міне анда уже табысы көп қалады да. Мысалы, суырманды көрсетіп кетсе болады. Мына суырманның өзі дәлел де. Суырманның өзі дәлел. Мысалы, мына суырма, мына бір суырма, бір суырманың өзі 40 килограммға дейін салмақ көтере алады. Бұл суырма 40 килограмм салмақ, тандем деген суырма. Бұның асты аргалит болмайды, кәдімгі LDS ламинат болады. Жиһаз құны қалтаға жеңіл емес. Биыл тұрмыстық жабдықтар құны былтырғыдан 11%-ға қымбаттаған. Жиһазды ең көп өндіретін аймақтардың көш басында Алматы қаласы тұр. Мегаполисте 22,8 миллиард теңгенің тауары өндірілді. Ал екінші және үшінші орындарда 8,5 миллиард теңгенің өнімімен Алматы облысы және 6,9 миллиард теңгенің өнімімен Түркістан облысы тұр. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Шымкентте ұмыт қалып бара жатқан ұлттық тағамдарымызды жаңғырту мақсатында фестиваль өтті. Оған облыстық тарихи өлкетану музейінің қызметкерлері табақ тартып Наурыз көжесін ұсынды. Шарада тағы қандай бүгінде біз біле бермейтін тағам түрлері көпшілікке ұсынылды. Сюжет көрейік. Қазақ халқы жер асқа үлкен мән берген. Содан болар ұлттық тағам түрлері өте көп. Қарын көмбе, бел көтерер, сірне, жаужүрек солардың тек бір қатары. Бүгінде ұмыт болып бара жатқан бұл тағамдарды жаңғырту көзделіп, облыстық тарихи өлкетану музейінде фестиваль өтті. Онда тіпті табақ тарту дәстүрі көпшілік назарына ұсынылды. Басты бетіп төртке бөліп қойған. Өйткені қазақтың төрт құбыласы тең болсын деген ниетпен. Мына жерде оң құлағын кесіп алған. Сөйтіп сол үйдің егесі де осы қойды сойып беріп отырған үйдің егесінің баласына берген. Өйткені бұл құлақта несібе осы үйде қалсын, ырыс осы үйде қалсын, осы үй берекелді болсын деген ниетпен. Ұмыт қалып жатқан қазақ халқының ұлттық тағамдарының дәмін жергілікті тұрғындар ғана емес, шетелдік туристер де татып тамсанды. Қазақ халқының қонақ жайлығына таңданған Ольга Николаеваның айтуынша, қазақ дәстүрімен алғашқы танысуы ерекше әсер қалдырған. Бұл менің Шымкентке бірінші рет келуім. Негізгі себеп қазақстандық кардиолог дәрігерлерді оқытып, біліктілігін арттыру болатын. Осылайша алғаш келгенімде сіздердің жайма шуақ көктем мерекесіне тап келдік. Мұнда музейге қойылған жәдігерлер мен ұлттық тағамдарыңыздың дәмі ерекше әсер қалдырды. Айта кетейік, көктемнің жайма шуақ мерекесін орай өткен шарада ұлттық тағамдарымызбен қатар балалар асық атып, арқан тартып сайысқа түсті. Филармония әншілері әннен шашу шашып, ақындар жыр арнады. Жігітке сәлем бердім бірігей білім жаққа бағыт тұрған. Ақтарға Мұхаддас Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Сауран ауданында Наурыз мейрамы тойланды. Бұл күні айдан аман жылдан түгел шыққан жұртшылық бір-бірімен көрісіп, арқа шарқа болды. Өңірдің барлық өнерпаздары жиналып концерт қойды. Сауырандағы Наурыз тойы осылай басталды. Ұлыстың ұлы күнін тойлауға келген халықтың қарасы қалың. Еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін жиналған орталық алаңға қазғатар киіз үй тігіліп, қонақтарды ерекше ықласпен қарсы алды. Ұлттық аспаптардан құралған ансамбль әуезі ән шырқады. Сауран ауданында дүбірлі той болып жатыр. Наурыз мерекесін тойлап жатыр халық. Әрине, бұл Сауран үшін өте ерекше. Жалпы алғанда бұл 3-ші жылға толып отыр ауданның құрылғанына. Ауданның құрылуының өзі бір өте үлкен тарихи сәт болды. Осыдан 30 жыл бұрын бұл Түркістан ауданы деген болатын. Ол кейін 96 жылы жойылып, содан бері қарай бұл Түркістан қаласында, кейін Кентау қаласында болған еді. Енді міне өз алдына отау алып, отау тігіп, міне ғимараттар осы жерде пайда болды. Міне бүгін үлкен Наурызды бірінші рет осы құрылғалы бері ерекше өткізіп жатыр. Жалпы халықты мен шын жүректен құттықтаймын. Айтулы күні ұмайана ел мен жерді жамандықтан аластап,
тазалығы есі от, тіршілік көзі суға, тіршілік анасы жер ана мен табиғатқа шуақ шашатын күнге тәу ету амалын жасады. Алаңдағы мерекелік атмосфера ерекше болды. Салт-дәстүр мен әдет-ғұрыпты дәріптейтін рәсімдер ел назарына ұсынылды. Жаңа күнде тай-тай басқан балдырғанның тұсауы кесіліп, ұмыт болып бара жатқан өзге де көріністер қойылды. Ер азаматтар спорттық ойындарға қатысып күш сынасты. Айдана Дүйсенбаева, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Жаңалық күтіңіздер.